Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге өте дәмді шоколадты печенье жасаймыз. Ең алдымен біз бір табаққа қант, какао, тұз, сумай және ванильный сахар саламыз. Жақсылап араластырамыз. Бір жұмыртқадан салып, миксермен 3-4 минуттай араластырамыз. Ұнымызға разрыхлитель қосып, араластырып, оны 3 бөлікке бөліп, жаңағы дайын болған массамызға себеміз. Дайын болған соң пищевой пленкамен бетін жауып, холодильникке немесе морозильникке 1 сағатқа қойып қоямыз. Одан кейін сізге сұйықтау болып көрінсе, үстіне ұн қосып, оны қант ұнтағына аунатып, печеньенің формасын келтіреміз. Егер қаласаңыз, печеньенің формасын кішкентай қылып жасасаңыздар да болады. 180 градуста қызып тұрған пеште 7-8 минут пісіре аламыз.